Бұл қилы да қиын заман еді. Олар өз ойлары мен істерінде нағыз батыр атанған болатын. Тұлпар мен қайқы қылыш ұрыс үшін емес. Халыққа бейбіт өмір керек болғандықтан серт болған заман. Шайқас алаңында аждаһадай ажал келсе де, олардың есімдері өшпес аңызға айналған еді. Шыр айналған сағым дүние бір орында тұрмады. Өзінің ата мекені, ұлы даланы аш көзді жаудан сақтап қалу үшін қаншама батыр дүниеге келіп, дүние салды. Тұмар ханым. Қилы-қилы замандарды бастан кешірген қазақ тарихының талай парақтарын артына өшпес, із қалдырған әйел аналар толықтырып жатыр. Қиын қыстау кезеңдерде қол бастап, тұтас елге басшы бола білген әйел аналар талай толағайларды дүниеге әкеліп, ұрпақтар сабақтастығын жалғастыруды да ұмытқан жоқ. Қазақстан мен Орта Азия аймағының арғы ата-бабалары болып табылатын сақтар туралы сөз қозғалған кезде ең бірінші ойымызға Тұмар ханшайым Томирис есімі ең алдымен ойымызға оралады. Неге дейсіз ғой? Тұмар ханшайымның есімі бүкіл әлемдік тарихшылардың, оның ішінде антикалық тарихшылардың таңдайын қақтырған ол тарихи оқиға. Сақтар немесе сақалар біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықта Орта Азия мен Қазақстан, Шығыс Түркістан аумағын мекен еткен ежелгі тайпалар. Олардың қуатты тайпалы одақтары массагеттер, исседондар, аландар, каспилер және сарматтардан тұрған. Жалпы сақ империясы немесе бір ұлтқа бағындырылған сақ мемлекет дейтін ұғым жоқ. Жалпы сақ тайпалар дейтін термин бар. Яғни Қазақстан аумағында аталған аумақтарда өмір сүрген бір-біріне бағынбайтын, бірақ бір тілде, бір наным сенімде, бір мәдени кеңістікте, бір тілдік кеңістікте өмір сүрген тайпалар. Олар массагеттер, олар исседондар, олар аримаспылар, дай деген тайпалар. Міне, олардың шаруашылық түріне қарай, олар тағы да шаруашылық түріне, этнографиясына, орналасуына қарап, тағы да қалдарына үш топқа бөледі. Тиграғауда сақтары, Хаумаварга сақтары, Парадарая сақтары деп. Бұл халық өзін Сака деп атаған. Акадтықтар Ашкуза, қытайлар Сэ деген. Ал көне юнандар, яғни гректер Скифтер деп атаған. Ол туралы юнан тарихшысы Геродот өзінің тарих деген еңбегінде 5-ші томында «Географ Страбон Жағрапия» деген кітабында жазып қалдырған. Геродотқа дейін де, Геродоттың кезінде де, Геродоттан кейін де тарихи дүниелер дүниеге келді, шығармалар жазылды. Бірақ құрылымдық жағынан келгенде, баяндау жағынан келгенде, фактологиялық материалдардың молдылығы жағынан келгенде, бұл жаңағы аталған еңбектердің ешқайсысы Геродоттың тарихи кітабына сәйкес келе алмайды. Сол себепті де, сол кездің өзінде Геродоттың өзін тарихтың атасы деп, Геродоттың өзі тарихтың атасы деген есімге, лауазымға ие болған екен. Накшир Устамдағы таш жазуларында сақаларды, яғни сақтарды үш топқа бөліп, олардың мекен жайын көрсеткен. Парадарая, еуропалық сақалар скифтер, немесе Арал теңізі Сырдарияның арғы жағындағылар. Хаумаварга, Ферғана алқабын мекендеушілер. Тиграхауда, Сырдарияның орта ағысын және Жетісуды мекендеушілер. Жалпы Авеса заманынан бастап тур деп олар көшпелілер айтқан, ал өздерінің отырықшыларды ирлар деп атаған. Ал ан дегендер ол көптік жалғау. Яғни отырықшылар Иран, көшпелілер Туран. Бұл қазірде көрініп отыр. Екеуінің арасында мәдени, этникалық байланыстар баяғыдан бері жатыр. Тіпті кейін мына исламның кезінде бұл өте қатынап кетті. Қазақ халқына ислам діні таза арабтардан келген жоқ. Иран арқылы келді. Соның нәтижесінде парсының сөзі біздің көптеген сөздері біздің тілдік қорымызда жүр. Сақтардың негізгі шаруашылығы мал шаруашылығы болып, жылқы, қой, түйе, сиыр өсірген.
сақ ақсүйектері неғұрлым тұрқы биік ат ұстап оларды соғыс жорықтарына пайдаланған. Жылқының тұңғыш шыққан жері Көкшетау облысы Валадар ауданы, сонда Ботай деген қоныстан табылған, осыдан 6000 жыл бұрынғы жағы. Жылқылар соны бірінші біздің арғы ата-бабаларымыз қолға үйретіп, сол жерде жаңа үлкен жылқышылардың қонысы болған. Екінші бір үлкен жаңалық ботайлықтар тұңғыш рет мынау жылқының жаңа сүтін ішкен қымызын пайдаланған. Оған дәлел үлкен-үлкен алып құмыралардың түбінде органикалық заттарды зерттеген кезде соның жылқының сүт екені, қымыз екені дәлелденді. Сақ қоғамында халықтың үш тобы болды деген болжам бар. Ол Рим тарихшысы Квинт Курский Руф айтқан аңызға сүйеніп айтылады. Бұлар жауынгерлер, сүңгімен оқ, яғни ыратайыштар арбада тұрғандар, абыздар, құрбандық табағы және айрықша бас киімі бар. Қауымшыл сақтар, яғни сегіз аяқтар, соқаға жегетін екі өгізі барлар. Осы үш жүктің өзіне тән дәстүрлі түсі болған. Қыздарға көбісі қызыл, жасыл, көк, сондай түстерді өте көп қолданылған. Егер күйеуге шыққан әйел балалар болса, ақ көйлек, ақ орамал, соларды көп қолданған. Ер адамдар болса, енді көбісі осы табиғи жаңағы түйенің жүні, қойдың жүні, қойдың жүнін бояйтында ол уақытта бояу жоқ, бірақ өсімдік тамырынан алып бояйтып отырмын ғой. Сол сияқты әлгі тон киеді ғой, ішік тон киеді, ішінде несі жүні сабалақтаған іш жағында, сыртында жаңағы терісі. Олардың барлығы жаңағы қоңыр сары. Сақтарда қолөнер ісі жақсы дамыған. Қолөнер шеберлері қауым мүшелеріне қажетті бұйымдарды жасады. Зергерлер алтын, күмісті балқытып қалыпқа құюмен айналысты. Ұсталар тастан, саздан жасалған қалыптарды пайдалана отырып, қазандарды құйды. Қару жарақ соқты. Атты әскерлерге қажетті семсерлер мен найзалар, қанжар, жебе ұштарын дайындады. Мына қару ақинақ деп аталады. Жүзі темірден соғылған, жақсы болат темірден. Одан кейін ою өрнектері мына жүзге күмістен қақталған. Мына жерде мына мысалы мына іздері бар міне. Бұл қандауыр дейді. Одан кейін мұның міне сабы мынау жылқының жілігінен жасалған. Мына тастары ақ тастар дейді. Қыны мұның қынында мысалы ағаштан сырты былғарымен қапталып, одан кейін мына күміспен баяғы шекеленіп ақ тастар салынған. Бұл ақинаққа жатады. Иран үстіртінің оңтүстігінде, Вавилонның оңтүстік шығысында парсы тайпалары өмір сүрген еді. Олар сыртқы жауларға қарсы күрестің барысында бірігіп, тайпалар одағын құрды. Парсы тайпалар одағын Ахимен деп аталған рудан шыққан көсемдер басқарды. Парсылар Мидия патшалығына тәуелді болды. Сол кездегі мықты бірден-бір қуатты ел Мидия болды. Ал кейіннен Керт дүниеге келіп, Кертің есейіп, кімге қарсы шығуы, Мидия патшалығына қарсы шығуы, сөйтіп шамамен 550 жылдар шамасында тек қана билікке келіп қоймай, енді бүкіл сол таяу шығыстағы оқиғалардың эпицентрі, орталығы енді Иранға қарай ауысады. Сол кезде жаңадан династия билікке келді. Ол тарихта, дүниежүзілік тарихта белгілі Ахамен әулеті, немесе Ахаменеттер дейді. Солардың ішінде Кир есімді қабілетті көсем болды. Кейбір аңыз бойынша оны кішкентай кезінде бір ерекше аң емізіп асырапты. Одан соң мал бағып жүрген малшы тауып алып, тәрбиелеп өсірген. Сөйтіп құдіретті аң сүтінен нәр алып, өзі де қасиетті болыпты. Оның бір жалын сөздер бар. «Уа, парсылар, кешегісіндер күндерін қандай еді? Бүгін қандайсыңдар?» Немесе парсылардың өзінің Кирге берген жауабы: «Біз кеше күніміз құл едік. Бүгін осы сіздің арқаңызда осындай жақсылыққа жетіп отырмыз, бақытты өмір сүріп отырмыз» дейтін сөз тіркестері де сондай мәліметтер жиі айтылып отырады. Адам болса да оны сол кезде құдаймен теңестірген екен.
Кир парсы тайпаларының одағын күшейтті. Оның басқару жүйесін жетілдірді. Содан соң өзін парсылардың патшасымын деп жариялады. Ксенофонттың тағда оның жаңағы оны кейін кездерде нелер ирандықтар күршінама деп атады. Оның себебі сақтармен сол кездегі осы айтулы оқиға Томирис пен Кирдің арасындағы соғыстың себебі. Бұл кітапта жаңағы сақ тайпаларының ирандықтарға әлсін-әлсін соғыс ашып тұруына басталды деп айтылады. Медианы жаулап алғаннан кейін Кир жалаушылық саясатын кеңейте түсті. Кіші Азиядағы бірнеше мемлекетті басып алды. Бұл кезде Вавилонның өз ішінде алауыздықтар басталған еді. Әсіресе абыздар мен саудагерлер елдегі жиі болып жатқан бүліктер мен көтерілістерге патша билігінің әлсіздігіне наразы болды. Өзінің жеңісті жорықтарын жалғастыру үшін енді ол бұрынғыдай емес, енді кең ауқымға аяқтала бастады. Яғни өзінің солтүстігіндегі сақ тайпаларына, олардың ішіндегі әрине көршілес болған массагеттерге массагеттерді бағындыруды жоспарлайды. Негізгі оның ойы сол. Ал не үшін массагеттерді бағындырмақ болып отыр? Массагеттерді бағындыру арқылы олардың мықты әскери күшін пайдалану, олардан салық алу және ары қарай батыстағы өзін батысқа жүретін гректерге, Египетке баратын жорықтардың баян ету. Ержүрек батыр әділ ел билеуші ретінде әлем тарихында қалған Тұмар ханшаның есімі өз заманында төрт құбыланың тұтас билеушісі атанған парсы патшасы Кирдің Орта Азияға жасаған басқыншылық жорығымен тікелей байланысты. Тұмар ханшайымның ерлігі, Тұмар ханшайымның осы бір ғажайып ерлігін анық бақанық дәлелдеп суреттеген Помпей Торп, сосын Ктеси еңбектері. Ал Геродоттың еңбектерінде массагеттердің ол кезде жаңағы әйелдің патша болғандығы туралы деректер қысқаша беріледі. Тарихи деректердің барлығы осы Ксенофонттың еңбектерінен алынған. Қанқұмар Кирдің соғыс ашу мақсатында жесір қалған Томирис патшайымға өзіне әйел болу туралы ұсынысты елшілер арқылы әдейі жібергендігі баяндалады. Кирдің өзіне емес, елі мен жеріне құда түскелі отырғанын жақсы түсінген патшайым оның ұсынысын қабылдамайды. Осылайша қулығын іске асыра алмаған Кир массагеттерге ашық соғыс жариялайды. Сосын мынандай мәселе бар. Сақтарды енді көптеген деректерде өнді европалық болмаса жаңа ирандық тілдермен байланыстырады. Мысалы жаңағы Тұмар ханшайымның соғысына дейінгі бір ғасыр бұрында мысалы сақ даласында жазба мәдениеті болды. Ол өзіміздің Есқорғаннан табылған алтын адамның жанындағы табылған тостағанда жазылған 26 әріпке дейінгі, мысалы кәдімгі алфавиттік жүйедегі әріпбелік әріптердің болғандығы оны дәлелдейді ғой. Өздерін жаулап алуға келген парсылардың әр қадамын алыстан бақылап біліп отырған Тұмар ханша олардың дариядан өту үшін әуреленіп көпір салғалы жатқанын естіп Кирге арнайы жаушы жібереді. Томирис, сен шынымен соғысқа кететін болсаң, онда мен саған рұқсат беремін. Мен қазір 3 күндік жолға шегініп кетейін, сенің әскеріңмен бері қарай өт. Соғысқандағы сақтардың бір жақсы қолданатын тәсілі болған екен. Жауынгерлердің рухын көтеру үшін шегінген кезде сақтардың ата бабалардың молаларының жанынан алады. Сонда ата бабалардың әруағы күш береді екен. Олардың моласын бұзса, олардың моласын таптаса, бүлдірсе, қиратса, сонда ата бабаның әруағы үшін деп әрбір сақ жауынгерінің күші артып, рухы жоғарылайды екен. Ал оларды енді сонда кезде тоқтату, оларды бөгет болу мүмкін емес, тоқтату мүмкін емес екен. Кир әскери кеңеске салады. Біраз пікір таластан соң Лидияның бұрынғы патшасы сол кезде Кирдің қолындағы мырза тұтқын Крездің ақылымен Дарияның сақтар жағында соғысуды ұйғарып, шешімдерін Тұмарға хабарлайды. Алғашында Кирдің тәсілі өте нәтижелі болды. Ол кезде сол кезде Крез дейтін кеңесші дейміз, жақын кеңесшілер болған екен, көп жағдайда осы Крездің ақыл кеңесі дұрыс келіп отырады. Тұтқынға түскен Тұмардың ұлы өзінің қандай күйге ұшырағанын мастығы айығып, есі кірген кезде ғана бірақ біледі. Кирден аяқ қолын босатуын өтінеді. Қолдан бұғау, аяқтан кісен алынысымен ол қасында тұрған парсы жауынгерінің қаруын жұлып алып, өзін өзі өлтіреді.
Крездің берген кеңес қандай? Азғанта әскермен алға жылжу керек, сосын сол жерде жағы алғашқы неде жағы, не дейді ғой, авангард әскердің алғашқы шепті жеңгеннен сол жерде үлкен мереке жасау керек, той жасау керек дейді. Сонда массагеттер бұны біліп, олар қарсыққан кезде қарсыласын, бірақ енді шегініп кетсін әскер. А қолға түскен қанша шарап, мол олжа, бәрін олар өздері сол кезде ішіп жеп, мас болып жатқанда біз келемін дейді. Және дәл осы әскери тәсілді алғашында кер ұйымдастырады, жүргізеді. Шешуші шайқасқа Тұмар патшайым бастаған сақ жауынгерлердің қатарында әйелдер де болды. Ұрыста сақтар жаудан шегінген кезде Тұмар ханым бар даусымен айқай салған делінеді. Еркін сақ елінің арулары, ар намысыңды қорғайтын кезің келді. Біріңнің әкең, біріңнің жарың, біріңнің бауырларың мына қанды қырғынның ішінде жүр. Бұларды біз қырғызып қоямыз ба? Жанымыз олардан ардақ емес. Кіріңдер майданға деп ұран тастап өзі солармен бірге ұрыс қарласады. Сақ әйелдерінің ер адамдарынан бір кем түспейтін бір ерекшеліктері деп айтуымызға да болады. Енді оның кезінде мысалы оны тарихта мысалы патриархат немесе қазіргі бүгінгі таңда феминизм деп айтып жатырмыз. Қалай болған күнде де әйел адамдардың осылардың барлығы әйел затының сонау біздің жыл санауымызға дейінгі дәуірлердегі сонау сақ дәуірлеріндегі қоғамдағы орнын дәлелдеп анықтайды. Далалық ұрыс тәсілін тиімді қолданған сақтар парсылардың жеңілуді білмейтін деп дәріптелген өлместер әскерінің тас талқанын шығарды. Бұл шайқас туралы ежелгі грек тарихшысы Геродот бұрын соңды көз көріп құлақ естімеген сұрапыл қырғын соғыс болды деп жазды. Тұмар ханша шайқас аяқталған соң сарбаздарына кердің денесін таптырып алып, басын кестіріп, қан толтырылған меске салып тұрып, әйтеуір тірі қалдым. Сені жеңіп шықтым демесем, жан дегендегі жалғыз ұлымды аярлықпен қолға түсіріп, сен менің түбіме жеттің жауыз. Енді Тәңірге берген сертімді орындап, басыңды қанға бөктіріп, сусыныңды қандырғаннан басқа амалым жоқ дейді. Тұмар патшайымның асқан даналығының арқасында, айлалығының арқасында өзінің елі жері үшін, өзінің жерін қорғауда барлық жан тәнін аямай халқын өзінің массагеттер тайпасын сақтап қалу жолындағы халқына деген кереметтей айтып жеткісіз сүйіспеншілігінің арқасында бүкіл төрткүл дүниені дүрілдеткен, бүкіл әлемді жаулап алуға ниет қылған Кир патшаның айласынан асып түсіп түріктердің жерін аман алып қалғандығы ол шын мәніндегі қалай айтқан күннің өзінде де болған ақиқат. Томириске қатысты оқиға батыс өнері дәстүрінде көрініс тапқан. Рубенс, Алегрини, Лука Феррари, Матия Претти, Гюстав Моро мен мүсінші, Севера Кальзетта да Равенна сынды сүретшілер Томиристің өмірі мен оның оқиғасын бейнелеген. Томиристің құрметіне 1906 жылы ашылған астероид аталған. Антикалық сүрет бейнелеу өнерлеріне қарайтын болсақ, мына күріштің басын кесіп жатқан томиристің меске басын салып тұрып жаңағы бейнеленген суреттер қаншама осы уақытқа дейінгі неше түрлі ойма жазуда жаңағы қаңылтырдан салынған Тұмар ханшайымның күрішті жеңіп жатқан сәтіндегі осы бейнелеу өнерлерінің барлығы осы оқиғаның шын мәнінде болғандығын дәлелдейді деп айтуға болады. Тарихи жеңістен кейінде өз елінде ұзақ жылдар әділ билік құрып данышпандылығымен, көрегендігімен танылған Томирис патшайым туралы халқы жыр толғап, оның атын аңызға айналдырған десе. Осындай кішкене ғана деректің өзінен әйел басшыға тән даналықты, мықты әскер басының озық тактикасын көруге болады. Тұмар патшайым туралы біз біле бермейтін деректер әлі де көп. Сондықтан оны тұтас елді бастаушы ретінде де, қолбасшылық қырынан да, әйел ана, қоғам тәрбиелеуші тұлға ретінде де зерттеп, насихаттау артық етпейді.